Біздің Назарбаев зияткерлік мектебінде үлкен үш жоба іске асырылуда. Соның ішінде менің өмірімде қолданылатын мақал-мәтелдер, ұлы дала ақындары, ұрпақтар сабақтастығы. Тұманбай ақынның лирикалық өлеңдері әлі талай жанның жүрек қылын шертіп, көңіліне қонақтары хақ. Біздің негізгі мақсатымыз оқушыларды ақын шығармашылығымен таныстырып, өлеңдерін жас ұрпақтарға насихаттау. Тұманбай Молдағалиевтің өлеңі «Құстар қайтып барады». Жаз өмірін, аз өмірін қысқартып, бара жатыр, бара жатыр құс қайтып. Зымырайды менің бала кезімдей, бір жалт етіп өте шыққан, өте шыққан сезімдей. Өлең жолдарын насихаттауды Құрылай Тілеубердіқызына ұсынамын.